29 ауыл мектебі су жаңа автобустарға ие болды. Оқу ұялары басшыларына көліктер кілтін аймақ басшысы Айдарбек Сапаров табыс етті. Мемлекет басшысы қасымат кемелді білім саласының көңіл бөледі. Сондықтан бүгін бюджеттің үштің бірі білім саласына бөлініп отыр. Президенттің тапсырмасын орындап, балаларды жақсы автобуспен ауылдан мектепке жеткізу керек. Сондықтан бүгін міне 29 автобус таратып отырмыз. Оның алдында да таратқанбыз, арман қарайды бұл жұмысты жалғастырамыз. Сондықтан сіздер осы автобустарға жақсы жүргізуші тауып, сенімді адам тауып, бұл автобусты күтіп мініп, балаларға қарап, соны бақылауды ұстау керек. Автобустардың бұл түрі елімізде құрастырылған, оның қанық сары түсі арнайы балаларды тасымалдауға арналғанын білдіреді. Теріскейге мұндай техникалар енді ғана жеткізілуде. Көліктердің артында ерекше қажеттіліктері бар балаларға арналған жабдық та орнатылған. Ол мүгедектігі бар ұл-қыздарды көлікке мінгізіп түсіруге арналған. Жалпы жайлы автобус 21 орынға шақталған. Каждый автобус оснащен системой безопасности, ремнями. Әрбір орындықта қауіпсіздік белбеулері бар. Ескерту белгілері де орнатылып жапсырылған. Автобустар барлық қауіпсіздік талаптарына сәйкес келеді. Көліктері сағатына 60 шақырым жылдамдықпен ғана жүреді. Мектептердің автопаркіні жаңарту жұмыстары 3 жылдан бері жүзеге асырылуда. Биылғы оқу жылында 2000-нен астам баланы 146 автобус тасымалдайды. Апта сайынғы тасымалдауда бізде 1000 оқушы, ал күнделікті де 1400 ұл-қыз бар. Бүгін су жаңа көліктердің үшеуі Шалақын ауданына жөнелтіледі. Оның бірі Сергеевкадағы Кәкімбек Салықов атындағы Қазақ орта мектебінің иелігіне өтті. Бұған дейін оқу ұясында шағын газел болған. Ол көлік жөндеуден көз ашпапты. Мектебімізде 340 оқушы оқиды. Былтырғы жылдары, бұған дейінгі жылдары біз ескі газелмен балаларды тасымалдайтынбыз. Біздің мектебімізде интернат орналасқан. Ресурсный центр орталығы болып табылады. Жанымыздағы жақын ауылдардан біз өзіміздің газелдермен тасымалдап жүрдік. Өте қуаныштымыз осындай су жаңа автобус беріп жатқанына. 29 автобус республикалық бюджеттен бөлінген 600 миллион теңгеге лизингке алынды. Айта кетейік, соңғы жылда оқу ұяларының автопаркі 45%-ға жаңартылды. Қазіргі таңда 146 көліктің 57-сі жаңа. Тамыздың 15-і облыста жиым-терім жұмыстары басталды. Биыл өңірде қантары 4,5 миллион гектар алқапқа дән сіңірді. Бүгінде 5000 гектардағы майлы дақыл бастырылды. Оның 4000 тоннасы соғылды. Өнімділік 8 центнерді құрады. Сондай-ақ топырақтың құнарлығын арттыру мақсатында 2,3 миллион гектар алқапқа 175 мың тонна минералды тыңайтқыш енгізілді. Жыл соңына дейін тағы да қосымша 25 мың тонна пайдаланылмақ. Өңірде орақ науқаны 15 тамызда басталды. Ал барлық шаруашылықтар жаппай егін жинауға 23 тамыздан бастап толықтай кірісті. Бүгінгі таңда дәнді дақылдар 614 мың гектар бастырылды, 739 мың тоннасы соғылды, өнімділігі гектарынан 12 центнер. Барлық агротехникалық іс-шараларды сақтау және салаға инвестициялар тарту себебінен шығым өткен жылдың деңгейінде болжанады. Жыл басынан бері 48,2 миллиард теңгеге 1768 техника алынды. Қазіргі таңда астық қабылдайтын пункттер биылғы өнімді қабылдауға дайын. Олардың сыйымдылығы өңір қажеттілігін 100%-ға жабады. Бүгінгі таңда жанар жағармай жоспарлы түрде жеткізіліп жатыр. Диқандар үшін түпкілікті баға 250 теңге. Жемшөп дайындау жоспарында режим түрде жүргізілуде. Биылғы жылы оның алқабы 368 мың гектарға дейін ұлғайтылды. Қазіргі уақытта жоспарланған 940 мың тонна шөптің 875 мың тоннасы дайындалды. Жоспарланған 211 мың тонна сенаждың 228 мың тоннасы дайындалды. Сонымен қатар облыстың ауыл шаруашылығы құрылымдары силос дайындауға да кірісті. Облыс халқын сабанмен қамтамасыз ету үшін агроқұрылым басшыларымен түсіндіру жұмысы да жүргізілді. Өңір жетекшісі облыс диқандары қолайлы күндерді ескеріп, егін жинау науқанын дер кезінде аяқтайтынын жеткізді. Облыс әкімі ең алдымен Жасөркен ықшамауданында салынып жатқан емхананың барысымен танысты. Нысандағы жұмыстардың басым бөлігі атқарылған. Жақын арада жаңа медициналық мекеме қолданысқа беріледі. Бұдан соң Айдарбек Сапаров абаттандыру әлі аяқталмаған көп қабатты үйлерге барды. Әкім бірқатар шағымдарды, соның ішінде төселген тротуардың сапасы сын көтермейтінін атап өтті. Нысан ішіндегі жағдай да тексерілді. Айдарбек Сапаров пәтерді тапсырмас бұрын барлық жағдайды қалыпқа келтіруді тапсырды. Ары қарай өңір басшысы Горький көшесінде орналасқан жаңа үйлерге барды. Тұрғындарға баспана кілттерін тамыз айының соңында беруге уәде етілген.
заходит 50 человек у нас на отделку. Сейчас заканчиваем мы. Санузел, все это все успеете? Естественно. Айдарбек Сапаров көрші үйлердің жанында жүргізіліп жатқан жұмыстармен де танысты. Әкім мұндағы абаттандыру жұмыстарын сынға алды. Компанияның бас директорының айтуынша қазір істің 80% тындырылған. Задний стороны брусчатку тоже выстелили, выложили. Осталась вот детская площадка возле ТПшки и вот четвертый дом. Четвертый дом сейчас усиленно пристроили. Еще слой асфальта, да? Да, да, да. Облыс әкімі нысандағы жұмыстар үнемі дер кезінде орындалмайтынын атап өтті. Компанияға жұмыстарды орындау сапасына да жылдамдығына да қатысты бірқатар ескерту жасалды. Өз кезегінде мердігер бұл жолы бәрін уақытында және кемшіліктерсіз орындайтынын алға тартты. Айдарбек Сепилович, жұмыстардың барлығын кешіктіргеніміз үшін бұл аумаққа өзіміздің өндірісіміздің шамдарын қоюға рұқсат берсеңіз, бізде арнайы зауыт бар. Бұдан әрі аймақ басшысы 244 орынға шақталған жергілікті университет студенттеріне арналған жатақханаға барды. Қазір мұнда жұмыстар қарқынды жүргізілуде, бірақ кестеден арта қалушылық байқалады. Ғимарат 42 айында тапсырылуы керек еді, бірақ мерзім шамамен 2-3 аптаға ауыстырылды. Қазір нысанда 100-ге жуық адам еңбек етуде. Работа идет к завершению, то есть на сегодняшний момент завершаем. Жұмыс аяқталуға жақын, біз қаспеттік жұмыстарды, ішкі әрлеу жұмыстарын аяқтап қалдық. Қазір сырлау, есіктерді, ажыратқыштарды, өрт дабылын, телефондандыруды орнату жүріп жатыр. 20 қыркүйекке дейін істі аяқтаймыз, сонымен қатар бүгінгі күні абаттандыру желілер бойынша жұмыстар жүргізілуде. Облыс басшысы қалада жөнделіп жатқан жолдардың жұмысымен де танысты. Айдарбек Сапаров, Уәлиханов көшесі бойынша Чкаловтан Мүсіреповке дейінгі ауқымды кешенді жұмыстарды тексерді. Мұнда жол кеңейтіліп, тротуарлар пайда болады. Бұдан бөлек басқа да істі қолға алу жоспарланып отыр. Бұл мақсатқа 330 миллион теңге бөлінді. Компания директорының сөзінше жұмыстар 1 маусымда бастау алып, тамыз айында аяқталуы керек. Средний ремонт, идет реконструкция. Мұнда кенепті орташа жөндеу, реконструкциялау, нөсер кәріздерін сыртқы желілерден тасымалдау, қосымша жолақ қосу жұмыстары жүргізілді. Жолдар 9,5 метрге дейін кеңейтілді. Көше Уәлиханов көшесіне сәйкес келу керек. Назарбаев көшесі де жөндеу жұмыстарымен қамтылды. Облыс әкімі берілген істі кешіктірмей белгіленген мерзіммен бұрын аяқтауға тырысуды тапсырды. Когда вы закончите? Фрезерование? Нет, не фрезерование, полностью. Асфальт. Это где-то в течение 8 дней. Полностью? Полностью, да. Чтобы... Это после фрезерования 8 дней нам надо, чтобы дойти до обаза. Времени мало осталось? Да? Времени мало, да, я понимаю. Но... Вы асфальт вложите, основное дорожное полотно. Сразу же параллельно найти какие тротуары делать. И бордюры сразу по реплике менять. Это все надо, чтобы люди уже работали. Мы возле делаем. Остановки все... Аймақ басшысы Капай шағын ауданындағы ауқымды құрылысты аралады. Мұнда қазір көп қабатты үйлерді салу жұмыстары жүргізілуде. Көп замай ескі үйлердің орнында қаланың заманауи жаңа бөлігі пайда болады. Забили свай на поле, залили монолитную плиту. Алаңда қадалар бітеліп, монолитті плиталар төселді. Жертөле қабырғаларының блоктары орнатылды. Бірінші қабатта қалау басталды. Қызметкерлер жұмысшылар жеткілікті. Алайда көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы бойынша жұмыстарға Айдарбек Сапаров наразы болып қалды. Кестеден арта қалушылық орын алғандықтан облыс әкімі мердігерлердің қызметін сынға алды. Өңір басшысы тиісті шара қабылдау қажет екенін атап өтті. С прошлого года не тянули, просили корректировку, просили финансирование, чтобы обеспечили мы корректировку, экспертизу мы получили, финансирование дали, работы нету, от графика стоит вообще. Бұдан соң облыс басшысы Береке шағын ауданына барды. Мұнда да жауапсыз мердігерлердің кесірінен абаттандыру мен инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымды жүргізу кестесінен артта қалушылық байқалады. Компания тапсырмаларды орындамағандықтан әкімдік келісім шартты бұзған. Да, многочисленные замечания были, игнорировались. Көптеген ескертулер еленбеді. Проблемалық учаске. Кіреберістің жанында жылу трассасы бар. Кәріз толығымен қосулы. Сондай-ақ су құбырларына тартылуы тиіс. Осы жобалар бойынша телефондандыру желілері толық салынбаған. Егер бірнеше ұйым инженерлік желілер абаттандыру бойынша бөлек-бөлек кіріссе, жұмыс 42 айын соңына дейін аяқталуы мүмкін. Облыс әкімі жаңа мердігер компанияның жұмысын бақылауды және қажет болған жағдайда тағы бірнеше ұйымды тартуды тапсырды. Здесь асфальт будет? Да, там да. Что будет? Там дорожка усиленная из брусчатки. Вот точно такая же, как напротив. Брусчатка там? Да. Здесь 3,5 метра асфальт? Да. Вот здесь что будет? Здесь площадки будут. Площадки? Сквер такой небольшой. Мы делали, мы делали около 20 человек. Ну давай еще человек 30 ставь сюда.
Усиливайте работу, надо быстрее. Сейчас мы адрес сами помощь. Еще дополнительно бригады ищем, которые тоже зайдут на помощь. Сондай-ақ Айдарбек Сапаров береке шағын ауданында салынып жатқан емхананың жұмысын да қадағалады. Бұл нысанда құрылысы созылып кеткен ғимараттардың қатарында медициналық мекеме ауысымына 250 азаматты қабылдайтын болады. Рабочих не хватает. Жұмысшылар жетіспейді. Менің ойымша барлық құрылыс ұйымдары осындай қиындыққа тап болды. Жұмыстың тұрып қалуы кадр жетіспеушілігінен орын алып отыр. Сондықтан кестеден сәл артта қалушылық бар. Жауаптылардың айтуынша жұмыстар 90%-ға аяқталды және нысан қыркүйек айында толығымен тапсырылады. Оған қазынадан 2 миллиард 400 миллион теңге бөлінді. Облыс әкімі құрылысты бақылауда ұстап, мердігер ұйымдармен туындаған мәселелерді белсенді шешу керектігін атап өтті. Теріскейде тың техника шығару ісі қолға алынады. Бүгін Петропавл ауыр машина жасау зауытында пилотсыз ұшу аппараттары таныстырылды. Заман игілігін іргелі өндіріс орны қытайлық серіктестермен бірге құрастырған. Жобада қолданылған бөлшектердің 70%-ы аспан асты елінен жеткізіліп отыр. Қалғаны отандық өндірушілердікі. В будущем мы планируем локализовать производство. Болашақта көрсеткішті 50-50-ге жеткізуге ниеттеніп отырмыз. Яғни кейбір элементтерді зауыт қабырғасында шығара бастаймыз. Арадағы әріптестік индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің Қытайға жасаған сапар аясында орнатылды. Жоспар бойынша зауытта алдағы уақытта ұшу аппараттарының 27 бірдей түрі шығарылмақ. Бүгін көпшілікке тек 4 үлгісі таныстырылды. Көлемі жағынан айырмашылығы бар қондырғылар әртүрлі мақсатта қолданылады. Мәселен, мына біреуі үшті картаға соға арналған. Заман игілігі 7 шақырым биіктікке көтеріліп, 20 шақырымға дейін ұша алады. 1 сағатта 60 шақырымды еңсереді. Задача его найти и передать координаты уже в службу безопасности. Мына дрон өрт барысында арнайы ұнтақ шашуға, жоғалған адамдарды қылмыскерлерді іздеуге арналған. Бұл құрылғы минус 50 градуста да жұмыс істей алады. Ал ең үлкен ұшу аппаратының жұмысы тіпті бөлек. Ол жүйеге енгізілген көлікті лезде тауып, қыр соңынан қалмайды. Сағатына 100 шақырымға дейін жеткізетін жабдық, 50 шақырымға дейін ұшады. Жалпы жаңа жоба аясында 40 адам еңбек етпек. Қазіргі таңда мамандар қытайлықтардан істің қыр сырын меңгеруде. Қытай пилотсыз ұшу аппараттарын шығару бойынша әлемдік нарықта көш басында тұр. Аталған бағыттағы жұмыстарды біз 10 жыл бұрын бастадық. Бұл істі Орталық Азия елдер арасында әзірге Қазақстан ғана қолға алып отыр. Серіктестігіміздің арқасында елдеріңізде ұшу аппараттарын шығару өндірісі дами түссін. Біз оған тек қуанамыз. Зауыттан шыққан аппараттар әзірге ішкі нарықта ғана қолданылмақ. Олардың қандай бағамен сатылатыны белгісіз. Болашақта мына жерде атақты Зексто зауытына тиесілі заманауи кешен пайда болады. Қазір құрылыс жұмыстарына жер дайындалып жатыр. Нақтырақ айтсақ, жалдамалы компания жұмысшылары ескі нысандарды бұзып, аумақта артық заттардан тазартуда. Строительство примерно начинаем. Вагон мен платформа өндірісіне арналған жаңа нысанның құрылысын келесі жылы бастаймыз. Оның жалпы ауданы 15 000 шаршы метрге жуықтамақ. Іші соңғы үлгідегі қондырғылармен жабдықталады. Ауқымды әрі аса маңызды жұмысқа дайындық қызу жүріп жатыр. Кестеден қалу байқалмайды. Кешеннің бас артықшылығы ыңғайлы етіп жасалуында болмақ. Мәселен, қазір зауыт мамандары өнімді шығару үшін бірнеше цехта тер төгеді. Ал жаңа нысанда күнделікті шаруа бір жерде тындырылмақ. Көпке мәлім, былтыр Зексто әлемдік талаптарға толық жауап беретін жолаушы вагондарын жинай бастады. Оның ішінде қажеттің бәрі бар. Заманауи кешеннің ашылуымен енді ғана қолға алынған бұл өндіріске қарқын қосылмақ. Собираемся до конца года 50 пассажирских вагонов выпустить. Жылдың соңына дейін жалпы құны 40 миллиард теңгеге жуықтайтын 50 жолаушы вагонын шығаруды жоспарлап отырмыз. Бұған дейін жинаған 10-нан аса вагонымыз қазір Қазақстанның ішінде жүйткіп жүр. Өнім жайлы тек мақтау сөз естідік. Жаңа кешен ашылғасын іске қарқын қосылады. Платформа өндірісі де ауыз толтырып айтарлықтай алға баспақ. Қазір зауыттықтар вагонның төменгі әрі негізгі бөлігі саналатын платформаны бірнеше цехта жасайды. Метал кесілет, өлшенет, дәнекерленет, жоғары градуста иілет, қажетті формаға келтірілет. Соңында мына учаскеде тексерілет, боялады. Жұмыс өте ауыр. Шаруаға Александр Фадиннің қарамағындағы мамандар жауапты. У меня две смены получается работают. Менің қарамағымдағы мамандар екі ауысыммен жұмыс істейді. Әр ауысымда төрт темір ұстасы мен үш бояушы маман тер төгеді. Қатарымыздың жастармен толыққанын қалаймыз. Еңбекқор жігерлі жігіттер мен қыздар келсе, шығарылатын өнім көлемі артары сөзсіз. Қазір бұл цехтан бір ауысымда 6-7 платформа шығады, яғни тапсырыс берушіге жолданады.
Бұл платформаның ұзындығы 25 метрді құрайды. Салмағы болса 15 тонна. Мұндағы 7 рет өлшеп, 1 рет кесуге бейімделген мамандар өнімді бастан аяқ тексерет, кейін сатып алушыға жібереді. Бұдан соң үстіне контейнер қойылады. Петропавлда жасалған тауар өнімдейміз 68,5 тонна жүкті тасымалдауға қауқарлы. Зауыт басшылығы жолаушы вагоны, жартылай вагонмен платформаны және өзге де дүниелерді көп шығару үшін жаңа кешеннің аса қажеттігін айтады. Жоспар бойынша оның құрылысы 1-1,5 жылдың ішінде аяқталмақ. Валиханов ауданындағы кішкене көл ауылында жол атаулы соңғы рет 20 жыл бұрын жөнделген. Жаңбыр жауып қар түссе адам аяғы басуға қиындайтын қара жолды қалпына келтіруге биыл облыстық бюджеттен 494 миллион теңге бөлініпті. Орташа жөндеу жұмысы шілденің орта тұсынан бастау алған. Мердігер Қызылордалық Сапақ өндірістік кооперативі. Кенекөл ауылында барлығы 27 көше бар. Қазір оның 8-іне қиыршық тас төселіп қойыпты. Қызу жұмыстың басында 20-ға жуық адам жүр. 12 КАМАЗ бен 3 бірдей ауыр техника жұмылдырылған. Қазір сол техникалар ауылдың ең ұзын Жамбыл көшесінде жұмыс істеп жатыр. 2 шақырымға жуық аралық 2 күн бұрын оңдала бастаған. Бұл жұмыс бүгін ертең аяқталады дейді учаске бастығы Мырзабек Тілімбетов. 494 миллион барлық көшеге берілген. Қазіргі таңда біз 74 миллион неттік жұмыс атқардық. Енді бұйыртса сол қалған жұмыстың бәрін жаңа қаражатты да. Қазан айына яғымаса бірінші ноябрьге дейін біз сол жұмыстың бәрін бітіруіміз керек. Ешқандай қазір мәселе жоқ. Тек қана ауа райы ешқандай қолайсыз болып тұр. Өткені мысалы жаңбыр болған кезде біз шамалы тұрып қаламыз. Кішкенекөл ауылында 6000-нан астам адам тұрады, үй саны 2000-ға жуықтайды. Жалпы Кішкенекөл ауылында жол мәселесі өзекті тұр. 22 шақырым, оның ішінде 27 көше. Қазіргі кезде бұл екінші проект. Бірінші проект бойынша 16-да 4 шақырым жұмыстар бітті. Қалғаны жол беріліп, орналастыру и укрепление обочин. Жалпы ұзынды қысқалы көшелердің әрқайсысын қиыршық таспен өңдеу үшін 3-4 күннің көлемінде уақыт кетеді. Биыл екінші жылу электр орталығында 6 қазандық жөндеуден өтті. Бұл ақпарат пен кәсіпорын басшылығы баспасөз туры барысында бөлісті. Мұндай танысу шарасы бақ өкілдері мен облыстық мәслихат депутаттары үшін арнайы ұйымдастырылып отыр. Белгілі болғандай ағымдағы жылы мұнда 1 миллиард 939 миллион теңгенің инвестициялық жобасы жүзеге асырылуда. У нас будут готовы к работе. Қазір орталықтағы нөмірі 9-шы және 10-шы қазандықтарда жөндеу жүргізілуде. Жұмыстарды 1-ші қарашаға дейін аяқтаймыз. Бұл агрегаттар 1-ші қарашадан іске қосылады. Ал оған дейін 9 қазандық жұмыс істейді. Қауырт маусымға тек нөмірі 2-ші агрегат жұмылдырылмайды. Себебі ол ауқымды жаңғырту жұмысынан өткізіледі. Іс 25-ші жылы аяқталмақ. Нәтижесінде қазандықтың өндіріс көлемі ұлғаяды. Баспасөз туры барысында көпшілік аталған агрегаттың цехына барды. Здесь идет нагрев воды, здесь барабаны внизу с водой монтируются. Барабанда су айналып жылытылады. Оның нәтижесінде бу жиналады. Осылайша жылу өндіріледі. Қазандықтың ресурсы таусылды. Сол себепті жаңғырту жұмысын жүргізу көзделіп отыр. Ал қалған қазандықтар жұмыс істеуге әлі де жарамды. Танысу шарасы барысында осыдан бірнеше апта бұрын көпшіліктің қызу талқысына түскен мұржа мәселесі де көтерілді. Естеріңізге сала кетейік, 8 тамыз күні нысанның құрылысынан кінәрат табылған еді. Құрылыстың қандай сатыда қисайғанын мамандар бүгінгі күні анықтапты. На сегодняшний день завершены. Бүгінгі күні сырғымалы қалып алынып тасталды. Бөлшектеу жұмысы үшін құрылыс алаңы дайын тұр. Мердігер іске кірісті. 39 метрлік нысанның 13 метр алынады. Бөлшектеу жұмысы 15-ші қыркүйекке дейін аяқталады. Кейін салу жұмысы 26-ші метрден қайта басталады. Бұл жобаға 2,8 миллиард теңге бөлінген. Мердігер артық жұмысқа бағытталатын шығынды өзі өтейді. Олқылық жобаның мерзіміне еш әсер етпейді дейді Анатолий Казановский. Іс толығымен келер жылдың шілде айында аяқталады деп жоспарланған. Игорь Батырев заман талабына сай сұранысқа ие мамандықты меңгерген азамат. Қазіргі таңда жерлесіміз қаладағы елерге арналған сән салондарының бірінде барбер болып еңбек етеді. Бұл істің қыр-сырын ол жақында ғана үйренген.
Закончил я в Омске обучение свое. Жоғары білімді Омбы қаласында алдым. Көркемдік дизайнер мамандығын тәмамдағам. Петропавлға қайтып келгенімде қайда жұмыс істеймін деген сұрақ туындады. Мансап орталығына жүгіндім. Ондағы мамандар барбер мамандығы бойынша оқыту жоспарланғанын айтты. Келісе кеттім. Наурыз бен мамыр айлары аралығында сән салонында мамандықтың қыр-сырын меңгердім. Оқыту аяқталғасын мекеме басшылығынан осында қалу туралы ұсыныс түсті. Бірінші айдың ішінде азаматтың тұрғылықты келушілері де пайда болған. Игорь Батырев шашты қият, бояйт, сақал күтімін де ұсынады. Жалпы бұл салонда қазір 13 маман еңбек етеді. Оның дені осындай оқытудан өту арқылы жұмысқа қабылданған. Айта кетейік, оқыту жұмыс берушілердің өтініштері бойынша жүзеге асырылады. Бұған дейінгі салон кішіректеу болды. Былтыр кең нысанға көштік. Тиісінше кадрға деген сұраныс тартты. Мансап орталығына жүгіндім. Оқыту курсын өткізу арқылы командама жаңа мамандар алдым. Атамекен палатасы арқылы жақында тағы бір оқытуым басталады. Себебі кадр қажеттілігі әлі де бар. Жыл басынан мансап орталығына 93 жұмыс берушіден 197 адамды оқыту бойынша өтімдер келіп түскен. 89 кәсіпкермен шарт жасалған. Оның негізінде 192 адам оқуға жіберілді. Оқуды аяқтағандар саны 137 адам. Оның 85% жұмысқа орналастырылды. Қазіргі уақытта қызмет көрсету, ауыл шаруашылығы және қоғамдық тамақтану сияқты салалардағы 27 жұмыс берушіден 97 адамды оқыту үшін қосымша өтінімдер келіп түсті. Оқыту тамыз айының соңында және де ағымдағы жылы қыркүйектің бірінші 10 күндігінде басталады деп жоспарланып отыр. Тегін білім алғысы келетін азаматтар тұрғылықты жері бойынша орналасқан мансап орталықтарына жүгіне алады. Ескеру қажет, оқудан өтіп жатқан жандарға 22 мың теңге шамасында шәкіртақы төленеді. Сондай-ақ жол шығынына 13 800 және аудандардан келетіндер үшін пәтер жалдауға 34 500 теңге көлемінде көмек көрсетіледі. Медициналық тексерістен өту үшін де 6 900 теңге беріледі. Петропавлдағы Абылайхан резиденциясы музей кешені республикада баламасы жоқ нысан болып саналады. Көне ғимарат 2008 жылы жаңғыртылып, есігін айқара ашты. Енді міне тарихи құндылыққа толы бұл кешеннің бой көтергеніне 15 жыл толып отыр. Осы айтулы күннің құрметіне өңіріміздің белді тұлғалары, қоғам қайраткерлері 300-дің ханы болған атақты Абылайдың ат үстінде тұрған ескерткішіне келіп, гүл шоқтарын қойды. Музейде 4 экспозициялық зал бар. Бір бөлмесінде Абылайдың 1711 жылдан 1770 жылдарға дейінгі өмір кезеңі қамтылған, келушілерге керемет әсер қалдыратын бір дүние – тұлғаның хан тағында отырған мүсіні. Қазақтың батырының өміріне сыр шертетін барлық дүниені осы жерден табуға болады. Музейіміздің біздің ашылғанына жас музей болса дағы 15 жыл ішінде көптеген жаңа мағлұматтарға бай, Абылай хан резиденциясын тек қана біздің облысымыз емес, тек жаңағы басқа да мемлекеттерге танымал ету. Республикамызда жылжымалы көрмелермен енді шығып жатырмыз. Ендігі мақсатымыз біздің шетелдерге де осы көрмелер арқылы Абылай ханның тарихы мен оның мемлекет қайраткері ұлы тұлға ретінде жеткізуді мақсатқа қойып отырмыз. Гүл шоқтары қойылғаннан кейін зиялы қауым облыстық кітапханада Абылай хан ерлік дәуірінің ерен тұлғасы атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияда бас қосты. Бүгінгі айтулы күнге орай атақты қолбасшының 7-ші ұрпағы Асылхан Әшімханов та келді. Тау тұлғаның ұрпағы Қызылжар өлкесіне соңғы рет резиденцияның 10 жылдығында келіпті. Қазір 70-тен қазір осы уақытқа дейін қазір 53 жыл болды теміртауда тұрып жатқаныма. Содан осы Абылай хан Қызылжарда Абылай ханның ақ ордасы бар дегеннен кейін соған келіп алғаш директор болған Гүлнара деген қыз бар, сол арқылы естіп келіп, содан енді осы неге Қызылжарға келіп, сол енді 10 жылға келгем, енді 15 жылға келіп отырмын. Сол жаңа 15 жылдан келіп құттықтап, сол конференция қатысып, конференцияның қандай тұжырымдама бар, қандай баяндама жасайды, не туралы айтады, жастарға қандай насихат жүргізеді, соны естиін деп, қатысайын деп келіп отқан ниетім осы. Кітапхананың кіре берісінде ұлы тұлғаның өмірбаянынан сыр шертетін көрме ұйымдастырылыпты. Тарихи жәдігерлер туралы сөз қозғалып, батырдың кейінгі ұрпақтары туралы мағлұмат берілді. Мен өзім баяндама оқимын. Мен баяндамамда сол Абылайдың ерлігіне, сол 1744 жылдан бергі жаңағы Әбілмәмбеттің орнына ол хан болып тұрды Орта жүздің. Сол кезден күшейді ол, оның ықпалы, оның жаңағы ұйымдастырушылық керемет ғажап істері сол кездерден басталды.
сол кездерде жаңағы ол жоңғарлардың жойылуына керемет үлес қосты. Жоңғарлардың бір-біріне айдап салып, хандарын біреуін қолдап, біреуін әрі теріп, біреуін бері теріп, өзір ұрыстырып, содан ақырында жоңғарлар жер бетіне жойылды. Абылай ханның беделі мынау Ресейде де артып, ол ешкімге бағынбайтын жарылып, тіпті қарсылық білдіретін айтқаннан кейін, сон ол Абылай ханды басқа жолмен бағындыруға жаңа дипломатиялық жолмен бағындыруға көшіп, сыйлықтар беріп, сондайға көшкен. Биыл қазақтың ұлы ханы, қолбасшы және дипломат Абылай ханның дүниеге келгеніне 312 жыл толып отыр.